Жылдық айналымы шекті мөлшерден асып кеткен қызылордалық кәсіпкерлер айыппұл төлеуге мәжбүр. Орташа есеппен 5 миллионнан 172 миллион теңгеге дейін. Білместіктің салдарынан қиындыққа тап болдық деген бизнес өкілдері көмек сұрап кәсіпкерлер палатасына жүгінуде. Мәселенің мән-жайын әріптесім Әкімжан Жолтаев айтып береді. Кәсіпкер Рәзия Шаймағанбетоваға жылдық айналымының шекті мөлшерден асып кеткені үшін 35 миллион теңге айыппұл салыныпты. Бұл айыппұлды төлеуге шамасы жетпегендіктен ол бизнесін тоқтатуға мәжбүр. Себебі бір күнде табатым 3-4 мың теңге ғана, ал жылдық табысым 5 миллион теңгенің шамасында дейді кәсіпкер. Мен олардың барлығын төлей алмаймын. Өйткені мен просто алып отырғандар, только реализацияға келіп тұрған заттар, күніге алам затты қабылдап, кешкісін қайтадан таратып беремін өздеріне. Сол ғана мен оборотым емес, мені ойлап отыр налогтағылар, сондай-сондай пәленбай миллион көрді деп, мен ол ақшаны төлей алмаймын. Біз білместіктен жасап отырық, егер білген жағдайда осындай бізге ескерту керек еді, осындай лимит, осындай деп, егер де бізге ескерткен жағдайда, біз бұндайға дейін бармас едім, егер шыны керекше, әркімге ұрып бере бергенмін. Ол кезде пандемияның кезі ғой, адамдар ауырып сөйтіп жатқан кезде мен барлығы енді жалынып-жалпайып не қалады, мен ешқандай да оның үстіне процент те көрген емеспін. Бүгінгі күнге дейін Рәзия секілді 10 шақты адам облыстық кәсіпкерлер палатасына осы мәселе бойынша өтінішпен келіпті. Орталық директоры кәсіпкерлердің шағымдары негізінде тиісті орындармен жұмыс жасап жатырмыз дейді. Егер ескерту уақытылы берген жағдайда біздің кәсіпкерлеріміз үлкен айыппұл салмас еді. Қазір енді бәрінің айтатын уәжі, қазір бәрі бір жағынан товарда жүр, екіншіден ондай айыппұлды төлеу үшін олар несие алуға тура келеді қайтадан. Болмаса осы кәсіпті қою керек болады. Ал бұл неге әкеліп соғады біздің айналып келген кезде? Сол сауда саласындағы тауардың өсіп кетуіне, екінші жағынан қанша адамның қайтадан жұмысқа апаруына әкеліп соғады. Сондықтан біз қазір кірістер департаментімен, біз басшылығымен келісіп отырмыз. Бұл мәселені қазір зерттеп алайық. Осындай жағдайдағы адамдар көп болатын болса, біз жоғары жаққа мүмкін қаржы министрлігіне дейін ұсыныс беріп, бұл мәселені шешуге жұмсайтын боламыз. Заң бойынша жылдық айналымы 20 мың айлық есептік көрсеткіштен асатын кәсіпкерлер қосылған құн салығын төлеуші ретінде тіркелуі тиіс. Бірақ кәсіпкер тапқан табысының 12% төлеуге міндетті. Мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары сауда орындарын аралап, осы мәселе бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Тауарда келдіңіз 100 мыңға. Үстіне 20 мың теңге қойдыңыз, 120 мың теңгеге саттыңыз. Енді сіз 100 мыңға тауар сатып алған шөт фактураңыз бар ғой. Соны дәлелдейсің міне. Мен міне мынаны әкелдім, міне 100 мыңға сатып алғанмын, 120 мыңға саттым. Ортасындағы 20 мың теңгенің 12%-ын ғана үлеске. Айта кету керек, биылғы шекті айналым көлемі 69 миллион теңгені құрап отыр. Үш құрамдасы интеграцияланған жүйені орнаттып, салық төлеуші өзінің жаңағы оборотын дейміз ғой, яғни айналымын 324 миллионға дейін жарты жылдыққа рұқсат етіледі. 324 миллионның ішінде 83 миллионы, яғни қолма-қол есеп айырысу арқылы, қалған 281 миллионы ол пост терминалы арқылы өту керек, яғни банктік карточка арқылы өту қажет. НДС-ке тұрғысы келмеген жағдайда салық төлеушінің осы бағдарламаны орнатып, ешқандай айыппұлды арқаламауға болады. Қарызға белшесінен батқан сатушылар салық органдары дәл осындай түсіндірме жұмыстарын бұған дейін жүргізсе, біз білместікке бармас едік дейді. Олардың ендігі үміті кәсіпкерлер палатасында. Әкімжан Жолтаев, Самат Баймаханов, Ғалымжан Қожахов, Қызылорда телеарнасы.